Так, үйге берген екінші есеп, ромб деп қой, шарты мынадай. Параллелограмм диагональдарының қиылысын кесі, оның симметрия центр болатынын көрсететін дейді. Яғни параллелограмм берген, осының диагональдарын сызатын болсақ, ол екі диагональ, бар жоқ, екі ақ диагональ болар, бар ғой. Төрт бұрышта. Параллелограмм төрт бұрыш болғандықтан, оның да екі диагональ болады. Параллелограмның диагональдары қиылысы O нүктесінде болсын. Осы O нүктесі дейді, осы параллелограмның симметрия центрі болатын дәлелдеу керек дейді. Берілген деп жазамыз, ABCD параллелограмм, BD мен AC диагональдар, BD мен AC диагональдары O нүктесінде қиылысады, дәлелдеу керек. O нүктесі ABCD параллелограмның симметрия центрі болатын дәлелдеуіміз керек қой. Түсінік па? Енді дәлелдеу. Дәлдеу. Дәлдеуінен бұрын алдымен параллелограмның қасиетіне келейікші. Параллелограмның бізге мына жерде екі қасиет, бір қасиет керек болып тұр. Ол қандай қасиет? Ол параллелограмның диагональдары қиылысының нүктесінде қақ бөлінеді деген қасиет. Яғни AO мен CO тең болады, сосын BO мен DO тең болады. Осы нәрсе керек бізге. Енді қараңдар. Егер AO мен осы тең болатын болса, онда не болады? O дегеніміз O нүктесі ненің? A мен S нүктелерінің несі болады? Симметрия центр болады. Симметрия центра болады. Дәл солай. BO тең OD болса, онда қайтадан O нүктесі. O нүктесі немен? B мен D нүктелерінің несі болады? Симметрия центр болады. Симметрия центрі болады. Сонда қарандаш, нердегі А нүктесі мен С нүктесі, О нүктесі, О нүктесі А мен С нің симметрия центрі, О нүктесі Б мен Д нің симметрия центрі, яғни А мен С О нүктесіне қарағанда симметриялы, Б мен Д нүктелерде О нүктесіне қарағанда симметриялы болатын болса, онда мына екеуін Б мен А нің қосатын кесінді мен С мен Д нің қосатын кесінді, сосын Б мен С нің қосатын кесінді мен А мен Д-ның қосатын кесінді бір-біріне симметриялы болмай ма? Түсінесіздер ма? О нүктесіне қарағанда. Түсінікті? Так, енді бұдан не шығады? Бұдан не шығады? Не жүзі? А-ды мен А-ды мен не? Б-сы, е? Б-сы неге қарағанда? О нүктесіне қарағанда. Неге А мен Б-сы? Себебі А мен С оға қарағанда симметриялы, сосын Д мен Б оға қарағанда симметриялы. Онда А мен Б-сы да неге О нүктесіне қарағанда симметриялы болмай? Сол үшін ғой, не болады? О нүктесіне қарағанда симметриялы нелер болады? Кесінділер болады. Дәл солай. Б мен Д оға қарағанда симметриялы, А мен С О нүктесіне қарағанда симметриялы болатын болса, онда А Б кесіндісі мен сыды кесіндісіде, дәлелдеу керек, ады, бұтсы, жоқ, сыды деп жазымыз керек, ады мен сыды деп жазымыз керек. Себебі, а мен сы симметриялы ғой, сосын, бұ мен д симметриялы, немесе, д мен бұ симметриялы, д мен, әде бұ ма, бұл ғой. Аха, дұрыс. Түсінікті ме болар, шатасып қалған жоқсыздар ма? Бірінші тұрған әріптер симметриялы болады ғой, а мен сы деген нүктелер симметриялы. Сосын Д мен Б деген нүктелер симметриялы. Сол үшін қай екі нүкте симметриялы, соларды реттері сәйкес болу керек қой, түсінесің ба? А мен С симметриялы бірінші тұрып, Д мен Б симметриялы олар екінші тұрып, түсінікті ғой. Дәл сол сияқты А Б мен не симметриялы болады? С Д симметриялы болады. С Д негізі сылқаймыз, әшін сұқша. О нүктесіне қарағанда симметриялы кесінділер болады.
Значит, бұл нені білдіреді? Бұның барлығы, мынаның барлығы. Бұның барлығы О нүктесі ABCD, ABCD параллелограммның несі болады? Симметрия центр болады. Болады. Болды бар. Түсінік ма? Осылай дәлелдейсіңдер. Нерден айта кетейін? Ойбай, қайықта ма? Бірінші тұрған әріптері А мен С. А мен С нүктелер симметриялы ма? Оның нүктесіне қарағанда? Симметриялы. Екінші тұрған әріптері Б мен Д. Б және Д нүктелері симметриялы ма? Оның нүктесіне қарағанда? Сол ретін айтып отырмын, түсінік ма? Осымен есеп аяқталды.